Телеарна эфирнен көрсетілген бағдарлама, немесе шағын сюжеттерді көріп отырған көрермен журналистің шеберлігімен тұшымды ойына бағасын беріп отырады. Журналисте әр түрлі сюжеттер жасау арқылы көпшіліктің көңірінен орын алып жатады. Десе де көрерменнің назарына ұсынатын әрбір бағдарлама, әрбір сюжет белгілі бір топтың көмегімен дүниеге келеді. Теле өнімнің жасалуына журналистпен бірге режиссер, оператор, бейне инженер, дыбыс өңдеуші, дизайнер мен редактор атсалысатынын, тіпті онда көлік жүргізушісінің де еңбегі барын көпшілік адам біле бермейді. Сондықтан бүгінгі бағдарламамыз кадр сыртындағы қызметкерлер жұмысына арналады. Телеарнадағы ең алғашқы жұмыс белгілі бір нысандағы түсірілімнен басталады. Ол жер оператордың қызу жұмыс атқаратын майданы. Бір қараған кезде операторлардың жұмысы оңай көрінеді. Иығына камерасын арқалап, белгіленген нысанда бейнені түсіріп, келсе болды деп ойлайды. Бірақ та мәнді жазылған мәтінге сапалы бейне түсіруде шеберлікті талап етеді. Ал сондай-ақ мен сияқты стендап жазуға дайындалған журналистің тұрған тұрысы, сөйлеген сөзі, оның артында көрінетін көріністің жақсы болуы барлығы осы оператордың шебер жұмысына байланысты. Міне, сондай операторлардың бірі Дәулет Жексенбек. Оның бұл салада жүргеніне 14 жылға жуық уақыт болған. Оператордың жұмысының маңыздылығы, ол өте тәжірибен талап етеді біріншіден. Өйткені, ол журналистің жазған мәтініне сенің видеоң жетпесе, егер сапасыз видео жинақпесең, ол хабар ешқандай ашылмайды. Сол үшін де оператор, онысында оператордың жұмысы қызықта и қиында деп айтса болады. Өйткені журналистер мәтінің жұмысқа келгеннен кейін қайта жазып шығуы мүмкін, монтажерлер қайтадан тексеріп, қайтадан монтаждауы мүмкін, ал операторға бірақ шанс беріледі. Ол барған жердегі оқиғаны бірақ рет түсіруге мүмкіндік бар. Сол жолы, бірақ жолы сапалы, ешқандай қатесіз дыбысын, температурасын барлығын қадағалап, жарығын бірақ мәрте мүмкіндік болады, жақсылап түсіріп келу керек. Егер сол жерден қателік кетсе, бірінші көзге көрініп қалатыны осы операторлардың қателік жұмысы. Одан бөлек оператордың көңіл бөлетін шаруасы видеоның сапалы болуымен қатар жеткілікті түсіріп келуі. Сюжетте бір кадрды 5 секундтан артық қоюға болмайды. Өйткені одан ұзақ болса, ол кадр көрерменді жалықтырады. Ал бір видео 5 секунд болатын болса, бір минуттық сюжет үшін жарамды 12 кадр керек деген сөз. Сен ол 12 кадрды, кем дегенде 12 точкадан тұрып жинайсың. Ол тек қана 12 кадрға емес, ол сен бірнешесін жинайсың. Оның ішінде мәтінге сай келетіні бар, келмей қалатыны бар, оны алып тастайтыны бар. Оның жарымысынан көбі ол запасқа кетеді, ол жабылмайды. Бір 12 кадрын ғана ішінде таңдап алады. Сол сияқты сен 10 минуттық хабарды жинау үшін есептей беріңіз. Қаншама кадр керек болады? Ал сіз ол 120 кадрды жинау үшін сіз қанша точкаға тұрасыз? Оның әрине ол бір точкадан түспейді әрине. Ол жоғарыдан түседі, төмен түсіресің, штативпен жұмыс істейсің, жерден түсіресің. Соның барлығы таза оператордың жұмысы. Түсіріліп келген материалдың ішінен журналист сапалы сюжет жасап шығуы керек. Сондықтан керекті, нақты ақпарат айтып сөйлеген маманның сөзін кесіп, бір-бірімен байланыстыра отырып тұшымды мәліметтерді жіпке тізгендей жазып шығады. Жаңалық мәтіндері теріліп, қырағы редактордың тексерісінен өткеннен кейін дыбысы оқылып бейне инженерге келеді. Бұл бір сюжеттің жасалуында атқарылып жатқан 4-ші процесс. Мен осы видео инженерлік салада жұмыс істеп жатқаныма біраз уақыт болды. Видео инженердің жұмысында ең бастысы жаңағы өзінің жұмысында жаңағы кадрды сөйлете білуі қажет. Ол не деген сөз? Жаңағы мысалыға бір синхронда кісі сөйлеп жатса, сол кісі алма жайлы айтып жатса, әдемі бір алманың планын беріп, ол кісі жаңағы мешіт жайлы айтып жатса, мешіттің әдемі кадрын беріп, ең бастысы видео инженер жаңағы оның ішіне эффекттерін қосып. Бағдарламалар бағыты мен бағдарына байланысты әр түрлі жастағы көрермендерге арналады. Әр бағдарлама өз көрермендеріне түсінікті болуы керек. Бұл жерде жазылған мәтінмен қатар бейне инженердің қиып салған бейнесі мен оны талғанға сай әрлеуі үлкен рөл атқарады. Солардың әрқайсысына бейне инженер өзінің жаңағы зейінін қойып,
мысалға балаларға арналған бағдарламалар болатын болса, жаңағы кадрларды яркий кадрлармен, жаңағы ашық түсті кадрлармен ол балаға қызық болу керек. Және де жаңағы арнайы репортаждар болса, оны кадрлар, анонстар мысалға жасаған кезде де кадрларды бөліп-бөліп өзінің секундтарымен, тез-тез жылдамдықпен қосап, және де бір 30 секундтың ішінде 1 сағаттық видеоның тақырыбын ашып, адамға түсінікті болатындай қып жасап шығаруы қажет. Сюжет бейне инженердің қолынан шыққаннан кейін дыбыс өңдеу бөлмесіне келеді. Ол жерде дыбыс өңдеуші маман керекті дыбыс пен қосалқы дыбыстың деңгейін реттеп, керектісін алып, әр түрлі әрлеуден өткізеді. Дыбыстың атқаратын ролі ол телевизия саласы болсын, ол кино болсын, деректі фильм ба, бағдарлама ма, оның атқаратын ролі өте зор. Ол 50% бағдарламаның сапалы шығуы, жақсы шығуы, ол 50% бәлкім одан да жоғары дыбысқа байланысты. Бізге келген бағдарлама, жеке бағдарламаны, оны дыбыстың барлығын бір деңгейге келтіріп, қазақтың дәстүрлі бағдарламасы болса, оның астына домбыраның дыбысын қойып деген сияқты, немесе жаңағы бір шариғатшы мәселесі жайында мешіттер көрсетіліп жатқан кезде оның астына азанның дыбысын қою керек деген сияқты, дыбыс бөлімінің өзінің атқаратын сол кезде жұмыстары болады, яғни соның барлығын әрлеп беру. Дыбыстың маңыздылығы сол. Шағын сюжет не көлемді кино болсын, онда болған жағдайда, немесе орын алайын деп жатқан оқиғаны түрлі дыбыстар арқылы жандандыра түсіп, көрерменнің сезіміне әсер етеді. Сезімге әсер еткен дүниенің қабылдануы оңайға түседі. Ал мұндайда дыбыс жазып әрлеушіге талғам керек. Аз біз мысалға өзіміз телевизияда бағдарламалардың, роликтердің астындағы орысша айтқанда подложка істеп қояды, не болмаса қазақша айтқанда әуендерін өзіміз өңдеу үстіндеміз. Асылбек Тастан деген дыбыс өңдеуші бауырымыз жақында жұмысқа келіп, осы саланы қолға алып жатыр қазір. Яғни дыбысты жазу, музыка жазу, қазақтың өзінің несіне жаңа бағдарламаларға сай етіп отыра, роликтерге сай, енді бұйырса алдағы жоспарлар сериалдарға, киноларға, саундтректерді өзіміз жасақ па деген жоспарымыз бар. Теле өнімді дайындау барысында оның сапасын арттыра түсетін тағы бір тұсы графикалық эффекттердің болуы. Ал оны үйлестіре білетін мамандар заманауи техниканың тілін жетік меңгерген дизайнерлер. Солардың бірі Айдын Тоқай. Жас болса да оны осы саланы жетік меңгерген мамандардың бірі деуге болады. Әзіргі таңда анимацияның жалпы 3D графиканың дизайнның жалпы телевидениеде, кино өндірісінде барлық салада болсын, оның орны өте жоғары, өте құнды болып есептеледі. Өйткені бұлсыз әзіргі таңда телевидениені елестету тіптен мүмкін емес десе де болады. 3D графика қандай да бір киноны, не болмаса қандай да бір бағдарлама, бұлсыз әрлеусіз, өңдеусіз өтпейді. Бұл жерде дизайнның орны өте өрекше. Балаларды тәрбиелеуде мультфильмдердің орны жоғары. Сондықтан да ата-аналар мағынасы терең, мәнді мультфильмдердің көп болғанын қалайды. Алайда оны жасау асқан шеберлікті, қажырлы еңбек пен уақытты талап етеді. Жалпы анимация мультфильмді жасау барысында ең бірінші қағазға түсіріп, сюретін салып, ең бірінші ол міндетті түрде болатын нәрсе, бірінші қалай болатынын, сценарийін, яғни общий компоновкасын тұрғызып аламыз, содан келе бастап компьютерге енгіземіз. Компьютерде ең бірінші модельдерді модельдеп, содан келе анимация береміз. Яғни әр кадрды өзіміз қолмен уақыт, көптеген уақыт жұмсай отырып, соны қимылға келтіреміз. Алла әр адамға әр түрлі мамандық иесі болатындай қабілет береді, және соған икемдетіп жаратады. Бірақ кей адамдар өзінде бар қабілетті дұрыс сезіне алмағандықтан әр түрлі себептермен басқа кәсіпті серік етеді. Алайда уақыт өте келе одан жалығу пайда болып, тіптен сол салаға деген құлқы жоғалады. Сондықтан әуелгіде жан қалауы тартып тұрған кәсіпке ден қойып, соның жолында жақсы нәтижеге жетіп жатады. Мен негізінде басқа мамандық есімінде өзім оқыған. Бірақ та бұл менің бала кезімнен бастап деп айтсам болады, мектеп кезінен бастап мектептік бір концерттер болсын, бір мерекелер, бағдарламалар болсын, ол жерде мен міндетті түрде араласып, сол жерде мектептің ішінде музыкальный жаңағы аппаратураларды құрып,
соларға жаңағы микрофондарын настраивать етіп беру, микрофондарын жаңағы жөндеп қосып беру. Осы сала менің қалай айтсам болады, мектептік кезден бастап өзімнің өзім жаңағы сонымен жанды параллельно келетін нәрсе. Студенттік кезде де тура сондай нәрселер болды. Қазір ойланып қарайтын болсам, өмірдегі хобби дейді ғой адамның. Сол хоббиім мені осы мамандыққа алып кеттіреді да. Ол мамандығыммен әрине мен мақтана аламын. Ол мамандығымды сүйемін. Ол мамандығымды әлі өзім зерттеу үстіндемін. Қандай да бір маман жақсы нәтижеге жету үшін жанына жақын, істеуге ыңғайы бар кәсіппен шұғылдану керек. Кәсіп қаржылай ғана емес, қоғамға пайдаңды тигізе алатын бұлақ көзі болса ғана, ол сен үшін де, өзгелер үшін де қайырлы болмақ. Камераның өзі оңай емес, ауыр. Штативі бар, камера бар, одан қаша свет қоясың, оның бәрі уақытты талап етеді. Әрі сонша жұмысты бірге қатар алып жүруге тура келеді операторға. Ол да оңай емес оператор үшін. Енді жұмысын сапалы істеген кезде соның бәрін қатар алып жүруге тура келеді операторға. Оператор болып жұмыс істегелі 14 жыл болып қалды. Енді оның ішінде қарап отырсақ, өзгерістер жылдан жылға бәрібір үйренуіңе тура келеді. Өйткені техника өзгеріп жатыр, техника дамып жатыр, камераның түр түрі шығып жатыр. Тек қана Panasonic емес, және Sony емес, уже кино камералар, түрлі камералар, фотоаппараттар өзгеріп жатыр. Соның барлығын игеруіңе тура келеді. Сонымен ақ бірнеше жыл өтіп кетті, соны байқамай қалыппыз артта. Әрине, өзің істеген жұмысқа сүйсініп, одан әркез ләззат алып жүргенге не жетсін? Бала кезден армандап, соған қол жеткізгеннен кейін, сол салада біліміңді жетілдіріп, жаңа деңгейге көтерілуді қалап тұрасың. Видео инженерлік жұмыста ең бастысы жаңағы тек қана видео инженерлік қана жұмыс болмасын, әр салада адам өз жұмысын жақсы көру керек деп есептеймін. Жаңағы ең бастысы зейінің бәрін соған салып, шын көңіліңмен істесең, ол жаңағы айтқанындай видеодан ол әдемі бір керемет нәрсе шығаруға болады. Әрине өз жұмысым жақсы көрем, және бұл бейнеинженерлік жұмыс, бұл күнделікті өзгеріп жататын нәрсе. Бүгін мысалға бір нәрсені үйренсең, басқа жақтан тағы да неше түрлі бағдарламалар шығып атады, соның бәрін үйреніп, біліп, оқып, және арғартай дамыта білу керек оның бәрін. Шет елдерде бұл сала өте жоғары дамыған, дамыған мемлекеттерде әсіресе Қазақстанда жалпы бұл өте қолданысқа түспегенімен, алайда бұл сала бар жоқ емес. Көптеген шебер жұмыскерлер, шебер дизайнерлер, керемет аниматор-мультипликаторлар бар елімізде. Мен бұл сала әлі де дамиды, Қазақстанда әлі де үлкен қолданысқа түседі деп есептеймін. Және де мен осы салада жүріп, қандай да бір үлесімді елімізге қосып жүргеніме мақтан тұтамын. Көгілдір экран арқылы көрермен көзайымына ұсынылып жүрген әр түрлі бағдарламалар мен сюжеттер міне осы мамандардың қолымен жасалады. Әр қайсының өз орны бар. Бұл айтқанымыз журналистің еңбегі жоқ дегенді білдірмейді. Мәнді мәтін жазып, оны сүрінбей оқып, шеберлікпен жүргізе білу үшін де қабілет қажет. Аталған мамандық иелері бірігіп, бар ынты-шынтысымен іске кіріскенде ғана өнім өміршеңдігі арта түспек.